Бакуде 7-ші түркі кеңесінің саммиті өтті. Бұл тарихи оқиға. Енді оның құрамына Өзбекстан енді. Ал Венгрия бақылаушы мемлекет. Әзербайжан, Қырғызстан, Түркия, Өзбекстан басшылары мен Қазақстанның тұңғыш президенті шағын және орта бизнесті дамыту, сондай-ақ бірлестік аясында интеграцияны тереңдету мәселелерін талқыға салды. Айта кетейік, түркі кеңесін құру идеясын ұйымның құрметті төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев ұсынған болатын. Біз жаһандық тұрғыда да, өз ішімізде де ұйымға сұраныс бар екендігін, әрі оның өзектілігін